үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Ыңбаев. Бүгін виртуалды жиһаз бен электронды мұрынға тоқталамыз. Ещі литтің орнын басады. Бельгияда электронды мұрын әзірленіп жатыр. Виртуалды шынайылық мақтауға лайық. Тауар таңдау үшін VR көзілдірікке жүгінген абзал. Сезгіш смартфон ақылды гаджеттердің қолынан келмейтіні жоқ. Дыбыста аулайды, қимыл мен жанасқанда ажырата білет. Ғалымдар мен инженерлер енді сезу қабілеті бар смартфон құрастырмақшы. Олар көп жылғы еңбектерінің нәтижесімен бөлісті. Адам баласы 10,000 есті ажырата білет екен. Шамамыз келмей жатса, есші литті көмекке шақырамыз. Бірақ олардың да мүмкіндіктері шектелген. Мысалы, қолдырбада тыйым салынған заттың бар жоғын ғана анықтай алады. Ал Бельгия ғалымдары электронды мұрын құрастырды. Ол иіс қайдан келіп тұрғанын, ненің иіс екенін бұлжытпай айтып береді. Зерттеушілер металл мен органикадан тұратын мов талшықтарын жасаған. Олар бойына ауадан келген иістің молекулаларын сіңіреді. Кейін оның қайдан пайда болғанын, ненің иіс екенін анықтап береді. Металл органикалық талшықтар адам шашынан 100,000 есе жұқа. So where we are now, we demonstrate that these... Иісі мүңкіп шыққан затты оңай табады. Енді сол технологияға негізделген қондырғы жасау керек. Нағыз электронды мұрын дегеніміз осы. Бельгия ғалымдары арнайы модуль құрастырмақша. Қажет болса, смартфонға жалғанады. Және иісті анықтап, оны саралайтын бағдарлама жасалады. Кейін адамның тері немесе зәрі арқылы бойындағы ауруларды анықтауға болады дейді ғалымдар. Өйткені иттің өзі науқастың зәрін иіскеп, қуғалды безіндегі ісікті 93% жағдайда анықтап береді. Міне Бельгия ғалымдары иісшіл иттердің осы қасиетін жаңа модульге енгізбекші. Виртуалды жағдайға виртуалды ет қуыру. Бұл маркетингтік ізденістің нәтижесі. Музей қызметкерлері жиһаз таңдаудың жаңа тәсілдерін ұсынып отыр. Сауда үйлеріндегі шоу-рум мен каталогтар келмеске кетеді. Тұтынушылар тауарды сатып алардан бұрын оның үш өлшемді үлгісімен танысуда. Тұрмыстық заттар мен жиһаз құрастыратын танымал швед компаниясы жобаны жүзеге асырып жатыр. Ол үшін HTC Vive көзілдірігімен бірді екілі манипулятор қажет. Музейге келген адам виртуалды жағдайда асүй жиһазын көріп, оның дизайны мен элементтердің орналасуын байқайды. Жүйе адамның сұранысына сай бейімделеді. Мысалы, оның бойы ескеріліп, үстелдің биіктігі осыған сәйкес таңдалады. Инженерлер тіпті көзілдірік арқылы виртуалды заттарды алуда. Шымылдықты түріп, шкафты ашуды ұсынады. Бұл көкейіңіздегі ас үйді жобалаудың тиімді тәсілі. Алдымен сызба компьютерге түсіріледі. Кейін виртуалды шынайылық көзілдірігі бөлменің ішінде жүргендей әсер береді. Маркетинг саласының сарапшылары айтқандай, болашақта виртуалды шынайылық бизнеспен біте қайнасып кетеді. You've already seen it in hair salons, for instance, where you... Көп адам бұл технологияны іс жүзінде сынап көрмекші. Сұлулық салондары осындай ұсыныспен шығып отыр. Дүкен аралап жүрген ерлі зайыптылар да жаңа жиһазды таңдаған соң сол жерден оның бөлмедегі орнын анықтай алады. Соңғы үлгідегі ең үздік өнімдер жайлы айтамыз. Бұл хай-тек бағдарламасы. Егер сіздің де жоғары технологиялы және адам өміріне қажетті стартап жобаңыз болса, бізге хабарласыңыз. Ел көрсін, білсін деген ниетпен. Әзірге айтарымыз осы, келесіде көріскенше.